Қоғамның рухани жаңғыруына халықтың дәстүрі мен ұлттық мәдениеті негіз болуы тиіс. Бұл ретте өмір айнасы, тарих шежіресі саналатын кітап рухани құндылықтың қайнар көзі. Әлемнің барлық кереметі мен жауһар туындыларын қағаз бетіне қаттаған кітапты насихаттау мақсатында Қызылордада кітапханадағы түн акциясы ұйымдастырылды. Сиқырлы қала алаңындағы ертегі мен есейім атты ертегі шоуды тамашалаған сырбойлықтар кітап мұхитының маржандары атты көрмеде қазақтың классик ақын жазушыларының туындыларымен танысты. Оқырмандар әсіресе әдеби шаңырақ алаңында көптеп шоғырланды. Кешкі муза айдарында қаламгерлермен сыр сұхбат жүргізіліп, қазақ поэзиясы мен прозасы жөнінде әңгіме өрбітілді. Туысымен татулы жаман жерде жатулы ынтымақты үйге барамын. Әдеби әлем, әдеби шаңырақ, әдеби қазір әртүрлі кейіпкерлер жайлы сұрақтар қойып, біздің үйімізге шабуыл жасады десе болады. Поэзия оқыдым, яғни Мұқағали Мақатаевтың Күрсінбе атты өлеңін оқыдым. Ауырлықты көтердің ау көбінсем, сенен келіп қуат алдым жеңілсем. Сен жер болдың, нөсер болып төгілсем, шығыласың қара бұлт болып көрінсем. Бүгінгі әсерім ерекше, өйткені мен осы кітапхананың тұрақты оқырманымын. Осында жиі келіп тұрамын. Сабақ барысында іздеген мәліметтерімді, керек кітаптардың барлығын осы жақтан табамын. Әдеби кештің көрерменді болдым. Жаңа да караоке бөліміне қатысып көріп жатырмын. Бұл шара керемет ұйымдастырылған. Кітапхана Арбаты алаңында қолөнерге баулитын шеберлік сабақтары өтті. Фотосуреттер галереясында жастардың қолынан шыққан акварельді картиналары қойылды. Әсемдік салонында сән әлемінің түрлі қызметтері көрініс тапқан. Шарада сонымен қатар спорттық сайыстар да өткізілді. Шахматтан әлем чемпионатының жеңімпазы Самал Әбдуәлі бір мезгілде бірнеше жас зияткер ойыншылармен шеберлік байқасты. Жалпы әлемді кітаппен тануға үндейтін акция жұртшылықты кітапханаға тартудың таптырмас құралы болды. Кешке дейін жұмыста болатын қала тұрғындарына, адамдарға мына кітапханаға келу мүмкіндігін сыйлау. Бұл шара негізінен мына қоғам мен кітапхананы жақындастыратын үлкен мәдени шара. Қоғамның рухани жаңғыруында кітапхананың әдебиеттің рөлі орасан зор. Елбасымыз өзінің мақаласында кез келген жасты білім болғаны осы кітапхананың арқасында деп айтқан болатын. Біз әрбір жас рухани жағынан мықты болу керек. Тұтас тарихи әдеби дәуірдің идеялық көркемдік бейнесіне жан жақты шолу жасалып, тұңғиық тереңіне бойлатқан шарада кейінгі толқын жастар рухани құндылықтарға құрметпен қарау керектігін түйсінді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебай, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, Хабар 24.